Оралда президент сайлауына дайындық мәселесін талқылаған көшпелі семинар кеңес өтті. Жиынға аумақтық учаскелік сайлау комиссияларының төрағалары кандидаттардың сайлауалды штабы мен саяси партия өкілдері қатысты. Тиісті заң тетіктері мен ережелері түсіндірілді. Облыста дауыс беру құқығына ие 447 мыңнан астам азамат бар. Бас аяғы 505 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Дауыс берудің заң аясында өтуі басты назарда болмақ. Қазір тіркеуде жоқ азаматтарды анықтап тізімге қосу мақсатында 13 жедел топ құрылды. Жұмыс істеп жатыр. Әсіресе вақталық әдіспен еңбек ететін тұрғындар мен студенттердің сайлауға қатысуын қамтамасыз етуге көңіл бөлінеді. Сайлаушылар тізімін жасау бойынша жұмысты жергілікті атқарушы органдар жүргізеді. Дауыс беруге 20 күн қалғанда 2022 жылғы 30 қазаннан кешіктірмей сайлаушылардың тізімдері тиісті әкімнің қолымен сайлау учаскелеріне берілетін болады. 2022 жылдың 4-ші қарашасынан бастап, әр азамат өзін сайлаушылар тізіміне енгізгенін тексере алады.